Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен сырный шарикидің рецептімен бөлісетін боламын. Сырный шарики жасауға ең керемет сырдың бірі ол комо сыр болып табылады. Осы комо сырымен керемет болып шығады. 317 грамм комо сырын терканың ең кішкентай бөлігінен өткіземіз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Сіздерден өтініш, менің каналымның дамуына үлес қоссаңыздар деймін. Мен қазір 1000 подписчиктен 10 000 подписчикке қарай мақсат қойдым. Сіз каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Көріп тұрғандарыңыздай терканың өте ұсақ бөлігінен өткізіп алдық. Енді үстіне 106 грамм ұнымызбен бір жұмыртқамызды салып, жақсылап теста илеп шығамыз. Көріп тұрғандарыңызда ешқандай да қолға жабыспайды. Енді осындай таразының көмегімен 22 граммнан қатты қысып шариктеп аламыз. Весыйдың көмегімен 22 грамм қылып істеңіздер. 22 грамм сырный шарикімізді осылай қолдың көмегімен қысып, одан кейін барып домалақтап жасап шығамыз. Дәл осындай 22 штук шарик шығады.
Ал енді майымызды қыздырып аламыз. Май қатты қызып кетпеу керек, асты өте баяу болу керек. Барлығын бірдей салып майға қуырып ала салмаймыз. Естеріңізде болсын, өте баяу отта 4-5 штуктан асықпай осылай пісіріп аламыз. Пісу ұзақтығы 3,5 минутты құрайды. Қызып тұрған майға бір салып алуға болмайды. Осылай баяу отта ортасы піскенше 3,5 минуттай пісіріп аласыздар. Ал біздің сырный шариктеріміз дайын. Осындай алтын түстес болады. Үйде жасап көріңіздер, барлығы арнайы мастер-класстардан үйренген рецепттер. Сіздермен бірге Тоғжанның асханасы ас болсын. Каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз.